Ақ тайыншаның қатығын аппағыма беремін, аппағымның айтқанын тез айтқаныңа беремін. Ала бие құлындады, қара бие құлындамады. Әжем соны ырымдады, атам оны ырымдамады. Құман от басында, жүген ат басында. От басынан құманды ап тастасын ба, ат басынан жүгенді ап ноқта салсын ба? Томағаланбаған төрт бүркіт қолда, томағаланбаған төрт бүркіт торда. Қанша бүркіт болды сонда? Жоғалды бес шыбыш, жоқ әлі еш сыбыс. Жоқ әлі еш сыбыс, жоғалды бес шыбыш. Ұшы үшкір ұшқыр үш жебе алдым, үшеуі де ұшқыр үшкір деп алдым. Тысы тым көрікті, үкілі үш бөрікті үлестір деп беріпті. Сұқсыр үйрек, ұшқыр үйрек десек те, тұмсығы үшкір үйрек сұқсыр үйректен күйрек пе? Қырда екі кекілік жетіліп келеді, екі кекілік кекіріп-секіріп келеді. Үш ышқыш алды, үш кір қысқыш, үш тіс ысқыш. Кір қысқыш қымбат па, тіс ышқыш қымбат па? Алма базарда алма анар алар ма, ақ алма алар ма, әлде алары анар ма? Жамал алма алма алмайды, талға мал байлайды.